өзі мына біздің рухани қуаттарымыз көп жағдайда ол еркекке тән. Абай атамыздың насихатын оқығандарыңыз болса, көп жағдайда осы егін егіп мал бақ дегенді айтады. Біз енді оны кәдімгі материалдық тұрғыда айтқанбыз, ал егін егіп мал бағу деген сол сөз бағу сөзіндегі мына бала бағу мал бағу дегендердің бәрі осы мына қазақта шопандық зеңгі баба дейді, ойзылғара ата дейді, шопан ата, қошқар ата, қамбар ата дегендердің бәрі осы біздің белгілі сол малдық қуаттық жүйені бағудың кезінде ғұламалары, әулиелері болған деп осы арқылы біз енді қазіргі мына ата жолында алдыңғы әңгімелерімізді айтып кеттік. Інжілмен байланысты, кезінде Інжілде мына христиан діндерінде белгілі бір шіркеулерде орын болып соған келіп қандай бір қылмыс жасаса да ақталатын болған, яғни өзінің қылмыстарын айтып осындай мен қылмыс жасадым деп соған ақы сұрайтын болған. Дін адамдарынан, поптан немесе осы өздерінің сол қызметшілерінен. Қазір мына ата жолында да осындай мына ақталудың осындай бір әрекет, былай құлшылық деген белгісі бар, бірақ оны әлі ешкім дұрыс пайдаланған жоқ. Біздер өз тәжірибемен өткізіп, көп адамдар әсіресе әйелдер қауымы ешкімге ол сырын шығарылмайды, өйткені бір күнәлары болады, жасырған бір басқалар болады. Оның күйеуіне айтқанымен ол күйеуі бәрі түсінбейді, ал енді күйеу жақтары жесірлер болса ол кімге айту керек, оны тарап кетеді. Міне осындай жағдайда мен бұдан тәжірибемен өткізіп көрдім. Рухани мына ақпақшылықты меңгерген, рухани дәрежесі Құранды осы жақсы түсінген осындай ер азаматтарға, рухани жоғарғы қуат ер азаматтарға айтып ақталудың да осы ата жолында бір мәні бар. Сұңқарлар болсын, осындай ер азаматтарды дайындап шығаруда ол негізгі бір ата жолының бір бақыты болу керек. Сол ақталу арқылы әйел адам өзінің күнәсі төгіледі, ол бейнеленеді, ол тез тазарады. Ал көп жағдайда қазір бұндай ешкім білмейді деп шығармағаннан кейін ол іштегі мынау періге, шайтандарға ол жақсы, тіптен ыңғайлы, іштен шықпайды, сыртқа шығып сөз болып бейнеленбегеннен кейін тығылып жата береді. Осындай маған енді бір ақталған әйелдер болды, ақталған қыздар да болды айтылып. Сол арқылы олар сонда ата жол жазбасына тез жалғанып, тез әрі қарай меңгеруге аянменен жүйеге жалғанып осындай бір хикмет істер болған біздің тәжірибемізде болды. Бұл да бір енді ескеретін, зерттейтін, әрі қарай меңгеретін болды қасиеттердің бірі. Сонан кейінгі осы қазір мынасы ақталу болсын, басқа қандай бір болсын айналып келгенде оның бір нәтижесі біз мына рухани да жалғанымыз керек. Әйелдер мен еркектердің жаратылысы екі төрт, ешқашан да алла тағала тең қуаттар жаратпаған. Сондықтан әйелдер жанның негізінде, еркектер рухтың негізінде болғаннан кейін рухқа жалғану міндетті түрде бар. Сондықтан қазақ халқында ешқашан да әйел адамдарды басын бос қоймаған, міндетті түрде біреуменен некелестіріп өзінің ағайын туғанын некелестірген. Қазіргі осы ата жолында да осындай мен көп жағдайда осы келген жесір әйелдер болсын немесе күйеусіз кәрі қыздар болар, басқа жағдай бірдемен талап қоятын, сен әуелі мына басым екеуің бол, жалғыздыққан алағаны жаратқан десем, осындай аққуларымызда болды, мен бір байсырап кетті дейсің ба, мен жасым келді енді қайтеді оны деп. Ондай бұның бәрі қателік. Мейлі жас келсін келмесін, мейлі қандай жағдайда болсын, алла тағаладан алла тағала жалғыз қылма деп сұрау керек. Ол енді оны қандай жағдайда, мүмкін рухани тұрда бір еркекке жалғайды, мүмкін мен басқа жағдайда, ол алланың құдайдың ісі. Сондықтан қандай әйел болсын, басы бос әйел, бірінші алладан сұрағанда өзі бұл бір жағынан тәкәппарлықты меңгерудің де тәсілі, алладан басы бос болмауды сұрау керек. Сонан кейінгі тағы бір рухани жалғанудың өзі қазір мына пайғамбарымыздың әйелдері болған, сол әйелдердің бәрі мына перде жауып еркектермен сөйлестірмеген, себебі сөйлестірмегенде сол қазір енді арабтарда мына сол салтқа айналып кеткенде өздерінше әйелдердің бетін жауып паранжылау дегенде бұл неден пайдаланып, бұл
мына әйелдердің, әйелдерсіз бәрі қандай, мына құранның да кезінде пайғамбарымыз да осы қанша осы құранды түсіріп қаншама осы хадистерді қалдырғанның өзінде де әйелдердің көмегі болған, онсыз болмайды. Мінекей ол заңдылық, мына ол ұмыт қалған, бізге дұрыс жетілмеген қазақ қалғаны осындай қасиетті меңгере білген. Яғни әйелдерді Мұхаммед пайғамбарымызға негізі жан жетеу тоғыз сипатты болады. Мұхаммед пайғамбарымыз сол жан арқылы әйелдерден хабар алып отырған, аян түстері арқылы сол өзіне керекті хабарларды, шындықты келтіріп отырған, ол әйелдер жәрдем берген. Бекет атамыздың да кезінде осының тарихында осындай қылған. Бекет атамыздың әжеміз арқылы тазарып отырды деген, яғни ақпарат алып отырғандығы ескертіліп отырған. Зеңгі бабамыздың да осындай аналарымыздың, қасиетті аналарымыздың арқасында осындай әулиелікке жеткен аталарымыз көп. Міне осыны да бұл ескеру керек. Қазір ата жолында да ауылдың да сынағының негізі себебі осындай хабаршы әйелдер болу керек, аққулар болу керек еді. Сол аққулардың мына рухани алға жалғанып тұру арқылы ал осы мына қазіргі білімді, қазіргі айтқан әлдір жоғары биікке дәрежеге көтеру керек. Бірақ оған керінше бүкіл аянның да жалпы келетін батаның да деректерін жабуға біз аққулар теріс жағынан қызмет етті. Мен өйткен бұның бәрі бекерден бекер айтып жатқан жоқ. Өз басыммен бұл сынақтан өттім. Өзім жұбайымды осындай бір жақсы дәрежеге биікке көтерілгеннен кейін, бірақ бізде аққулардың көбісі шыдамады. Біреу екі ғана аққудан осы баталып осындай ақпарат дерек алып тұрып құран арқылы сұрап тұрып, бір аққуымыз батамен беріп осындай үш аққу болды. Кейіннен екеуі болып қалды. Сөйтіп жүріп олардың енді бүкіл қазіргі ата жолының негізгі бесінші жазбаның сол Алматыда жазылды. Бұдан кейін олар аққуларымыз да бір өздерінше биіктік бір мақтан пайда болды да, біз тек қана біз осы жоғары дәрежедеміз деп. Ал кейіннен оны сырттай тексеруге аққуларды қосқан кезде олардың алған деректерін терістеді. Неге олар бізге онда ерік алып беруге, неге олар деген осы ата жолында осындай бір келеңсіз, қазіргі біз бұрын сендердің алдында бұрын ашылдық, біз сендердің ұстазыңызбыз. Яғни бізге сендер ешқандай ескерту беруге, сендер біздерге жаңағы дерек алуға сендердің рұқсаттарың жоқ деген орындай бір надандық, бекім жаңа перілік жүйе ата жолында қалыптасып үлгерді. Қазір де осы жүйе жұмыс істеп тұр. Қазір сырттай осы мындай аққулардың мынау қырғызды өтіріп жатыр деген мен нәзипа дейді тағы бір аққулардың сырттай дерегін алып өзіміздің бір шәкірттеріміз өреді қамшыстап жұртқа жол көрсетіп жүрген, солардың сырттай дерегін алып әруақтарын ескерту берген кезде олардың бәрі өрден қолын сілтеді, керегі жоқ дегендей. Біз өйтіп өзіміз білеміз, біз енді құдайдың ең жақынымыз дегендей. Осының бәрі мінекей мына бірлік, ислам деген жалпы бірліктен тұрады. Тәкәппарлық, өзін өзін тексеріп тұрмай, оның қандай жағдайда өзін өзін ақтау, мінекей құранда айтқан өздеріңді өздерің ақтамаңдар деген. Сонан кейінгі тағы бір осы үлкен бір қателіктің бірі құранда мұндай ескерткен, сендер елді ойлап өздеріңді ұмытасыңдар ма деп. Яғни қазіргі көп аққу сұңқарларымыздың болсын, мейлі жақсы мынау қасиетті емшілер болсын, қандай да бір осы ата дәстүрімізге қызмет етіп жүрген қасиет азаматтардың, әйелдеріміздің, жұрттың бәрін осы өзінің қасиетін пайдаланалығы арқылы әйтеуір қолынан келгенше көмек жәрдем жасайды, немесе зираттатады дегендей. Бірақ айналып келгенде өзі туралы дерек алуға, өзінің тұрған қасиетін меңгеруге, тазаруға дегенде басыбайлы қарашады. Яғни бұл да бір перілердің қақпанына түсіп қалған болып есептеледі. Яғни ақылдың бұның негізделі шеңберлену дейді. Осындай жағдайлар көп болып жатыр. Сонымен бірге енді мынау жан туралы, рух туралы біз өте мағлұмат қазір енді ғана беріліп жатыр. Жалпы мына мазхабта да, басқа дін топтарында болсын, тарихат деп жатқан қазір софылық негізде де болсын, жан туралы ешқандай дерек жоқ. Олардың бұрынғы сол өткен әулие әмбиелердің кезінде айтқан ақылдарыменен, солардың қалдырған біліммен ғана жүреді. Ал енді қазіргі заманға сай мына уақи алу керек, заманға сай шындық келтіру деген жоқ. Шындық келтіру осы ата жолының негізгі бір жүйе болу керек. Өткенде айтып кеттік, жеті облыста, жеті
бұлақ ашылады. Жеті ақылдық сатыны дәрежені меңгерген жеті еркек шығу керек. Сол жеті еркекке жеті жетіден осы ақылы ақпарат алып беруші, сондай жоғары дәрежеге, яғни 49 әйел ақыл негізі қазақ халқының ең жоғары дәрежеге шығу керек. Яғни бұл ақпарат алып берудің өзі әйелдерге қазір менде енді осы Астанада негізгі бата осындай ақпарат Құранға жалғанып тұрған екі ақыл бар. Алдында келді үшеуі болды, төртеуі болды, бір ақылымыз бар, ол тек қана андасында ғана бірін алып тұр. Үшеуі болды, төртеуі болды осы, бірақ көбісі өзінің тәкаппарлық бар, менмендігі бар. Яғни жанның рухқа бағынуын шайтан теріс дейді де, кейбір әйелдердің қазір көбісі жындылау көп, бәрі еркектен үстем болғысы келеді. Мейлі еркек қандай да болсын, қасиетті болсын, қасиетті болмасын, пайғамбарымыздың айтып кеткен бізге аманаты бар. Егер де мен Алла тағаланың орнына үкім беретін болсам, әйелдерді күйеуіне сәжде қылуға бұйырадым деп. Сондықтан міндетті түрде ол күйеуі болсын болмасын, басқа өзін мына рухани тұрғыдан міне еркектің алдын кесіп өтуі болмайды. Ал енді сондай әйелдердің мына қасиеттерін рухани өзінің биік еркекке рухани білімді алдында есеп беріп отыру керек, соған бағынысты болып соралқы соған қызмет жасау керек. Еркек әйелге қызмет жасап атау жолы көтерілген жоқ. Мінекей біздің қазіргі атау жолында бүкіл әйелдердің бәрі бастық болып та, еркектерді көз күйеулердің бәрін қызмет қойды, оның ақыры құлап тынды. Мінекей қазіргі ағана деген болды, ол да осындай қаншама еркектеріміз қызмет жасап жүрді, оның арты ешқандай бір нәтиже болған жоқ. Яғни Айша анамыздың айтқандай, еркек көшіп бастаса озады, әйел көшіп бастаса тозады деген кезінде мінекей осындай бір жағдайға жеттік. Содан кейін қазір әйелдердің үнемі бақылап отырмаса рухани жалғану деген, қазір неше түрлі түріктің киносы, мексиканың киносын көреді. Кіргізген еркекке қазір күлкілі бір күлдіретін сондай көп отырып алып қарқылдап күледі ғой, соны бір мына көңіліменен жақсы көреді да, мінекей көңілдің үнін жоғалтып алады да, содан кейін солардың жындарына жалғанып кетеді. Мінекей осын бұл жалпы халыққа неғамен тыйым салмайсың, бірақ мына қасиетті әйелдерге осындай нәрселердің бәрін доғару керек. Ешқандай бір еркекке артық күлу тек жымида ғой деп болғанмен, қазір бұндай тәрбиені біз ұмытып қалғанбыз. Осындайдан барып мына рухани тұрғыда жалғану жіпті үзіп алады. Ал енді негізінде мен енді осындай бір енді тағы бір тәжірибе жасап көрдім. Қазір көп әйелдер бар, жақсы білімді, ізденгісі келеді, зерттегісі келеді, бірақ оның күйеуі өзінен төмен тұр. Ондай жағдайда рухани тұрғыда ол жалғанатын еркек керек. Бұның ешқандай айыбы да жоқ. Сондай бір күйеуі бар бір әйел затына, мен өзі жас әйел екен, баласы бар, соған ізденіп жүр. Мен бір егерде енді күйеуің болмаған жағдайда маған тоқал болып тиермедің деп арымда шошып кетті, құдай сақтасын сіз не айтып жүрсің деп. Бірақ бір екі күннен кейін қайтадан хат жазып, қатпен хабарласып тұр, мен күйеуіме де айттым, мен сүйіп шынымен ағайға тиіп алар едім егерде болған деп. Бұл дегені бұл демек, ана адам өзінің, әйелдер өзінің тәкәппарлығын құдайдың алдында өзінің несін мойындау керек. Әйел екен осындай алланың өзінің бұйрығымен жүруге бұйырылған екен деп, осындай тәкәппарлығын осындай әңгімелер керек болды. Сол айтылғаннан кейін мына ата жолының жазбасында жазылған рухани тұрғыда аяндар көре бастады. Алла тағаланың өзінің сен беріне бұл міндетті түрде болу керек. Сондықтан қазір көп жесір әйелдер бар, маған байдың керегі жоқ, маған асханың керек жоқ деп, ол алладан ол бере ма, кімді қосады, ол алланың ісі болады да. Бірақ негізінде бұндай рухани кім зерттегісі келеді, кім осы рухани өзін көтерілгісі келеді, міндетті түрде ол алладан өзі жалбарыну керек, тәубаға келу керек. Ажырасқан ел болса мейлі басымды екеуі қылады деп қоры деп. Сондықтан ол рухани түрде бір еркекке жалақ болады. Осындай рухани түрде жаланған тағы да осындай бір әйел болды, маған аманатпен ескертілді, түбінде қабаршын болады деп. Соның қабаршын болатын мені қаншама төрт жылдай сүйредім, әртүрлі амалдар әбден. Бір жағынан түлкілік неге жалғанып кеткен, бір жағынан мына жәндіктік қарама қарсы бар жалғанаттығы. Иә, оның енді дұрыс қазақша дұрыс сөзді меңгермеген, білімге де онша құштарлығы жоқ. Енді қарапайым осы қазақтың әйелі, бірақ соныменен ішкі мына дүниесі, мына перілігі әбден білгішіп қойған, неше түрлі түстерді көрсетеді. Яғни мына періге жалғанудың өзі күнделікті мына тұрмыстағы түстерді нақты көрсетеді. біреудің болатын жағдайды бір қарап отырсаң, ол анықталғаннан кейін рас екен деп ойлайды да, сөйтіп. Негізі оның рухани тұрғыдағы мына биіктіктен шектеп шеңберлеп отырады.
бозындайға түсіп кеткен біздің аққуларымыз өте көп қазір. Өздері жорайды да өздерінен таң көрінбей мен өткенде мынандай қылып жүрдім, дәл келді мынандай көрсетіп мен деген ата деген маған көрсетіп тұрады дейді, бірақ оны айналып келгенде оны көрсетіп тұратын әбіліс көрсетіп тұрады. Қалай да оның қасиетін төмендету керек, қалай соны өсірмеу керек. Мұндай жағдайда еркек болу керек. Еркектің бұл енді мен енді құлық қылып жаңағы әйелдің түсін бәрін бұрмалап кәдімгі осы құранның үніне сәйкестендіріп отырған менде сөйтсек оған ұнамайды. Сосын өзінің бір жақсы көретін басқа біреулер әйелдер өзі жолтады бала не қатты, сөйтіп өзін өзі қайтадан бұрып алып отырды. Осындай мен 4 жыл жүріп алдап солай айтып тазартуға әкірін келгенмен де соңғы енді мынау неге рухани өлімнен өтіп келесі кезең өтетін кезде қайтадан бұлт ете қалды да соның хабар келді енді аманаттың енді ажыраттық араны деген осындай жағдайлар. Бұл да мен айтып отырғаным бұл енді қазіргі шынымен халықты бастаймын, осы ата жолын көтеремін деген еркектердің алдында кездесетін міндет бірі бұл енді тағдыр. Исламның тағдыры жалпы Мұхаммед пайғамбарымыздың тағдырымен байланысты. Мұхаммед пайғамбарымыздың басына келген сынақтар, Мұхаммед пайғамбарымыздың өткен әр істерінің бәрі осының бәрі исламның мына тақуалықты меңгеру жолындағы тағдыр болып жазылады да әулиелердің. Сонан кейін оны қайталап оны көбейткен сахабалар болады. Сол сахабалардан кейін әулиенбилер осы біз осы заманға дейінгі қазір кешеге дейін осы абай шәкірім деген жалғасып келгендердің бәрі айналып келгенде негізі ортасы Мұхаммед пайғамбар болып сол тағдырды біз әрі қарай өзгертіп көбейте береміз. Негізгі өзінің ортасы сол болып қала береді. Әрбір адамда Құранда осыны ескерткен, яғни ей Мұхаммед, айт мен сендердің өмір бойы іштеріңде болған болдым емес пе, сонда да түсінбейсіңдер ме? Яғни мен деген нәрсе, мен деген тағдыр сол баста адам атадан бері келе жатқан Мұхаммед болып біз сол арқылы енді соны адам атаға дейін қайтадан осы тағдырымызды жалғаймыз. Сондықтан мына діншілердің көп жағдайда айтып жатқан мынау тағдыр саған берілді, тек сен сонымен жүресің. Тағдырда осы алла тағала жазылып қойды, бұл маңдайыңа жазылған. Бір қиындық болса ол енді сабыр қыл, сен болды бұдан артық енді сенде тағдырың болмайды деген осының бәрі ақымақтық. Ата жолында қазір біздер мына тағдырды түзеу, қандай тағдыр болсын мейлі бол, әйел мүмкін жезікші болған шығар, мүмкін заманымыздан соң неше түрлі қателік жасаған шығар, еркек те осындай бір қылмыс жасаған шығар, осылардың бәрін шынымен тәубесіне келіп сол тәубесіне лайық амалын орындайтын болса, соған болсын ата басының аруақтарының басын көтеретін болса, шыныменен сол мына зерттеніп білім арқылы өзін өзін жеңетін болса, ол бақытты болып өмір сүруге артында жәннат қолға мүмкіндігі бар. Осындай енді бұл мүмкіндігі барын бұндай кімді де болса кешіретін алланың рахметін шексіз болған масхабшылар да қандайда да жасамайды, бірақ олар айтады тек мына намаз оқысаң болды, сен енді кешіре саласың, пәлен оқысаң пәлен күнәң кешіріп кетеді. Осыдан бәрі жалғандық. Адам әрбір ісіне өзіне соған лайық сауапты іспенен соған лайық тағдыры қарсы жүру арқылы осыны ғана меңгеру керек тағдырды. Оның жаны яғни өзіндіге қарсы ескенмен бірдей. Осындай жағдай ата жолында қазір зерттеліп жатыр. Біз көп нәрседен енді айтылатынды айтылмайтынды да көп нелер бар, хикметті көрген біздердің тәжірибелеріміз бар. Бұның негізгісі қазіргі айналып келгенде бұрын осы уақытқа дейін осылай келді, бәрі тек батаға ғана жалғанып осы аққудың бәрі бір керемет болып бата берген, дұрыс бата берген аққулардың бәрін соңында еріп жүрді. Бұның бәрі осы арқылы ібілістің қақпанына түсті. Айналып келгенде енді қазіргі жатқанда мына ақпақшылықты меңгерген еркектерді шығару дайындау, әрбір осы облыстарда болсын, әрбір қалаларда болсын, сонымен бірге Құраннан шындық келтіретін оның қасында осындай қасиет аққуларды жалғап Құраннан шындық алып отыру сөзде біздің ел билеушіміздің билікке өмірінің қалап қандай саласында болсын, осындай Құран арқылы, бата арқылы, зікір арқылы үнемі біз шындық келтіріп отырып қазір бүкіл қазақтардың өзіміздің осы ұлтымыздың өзіміздің осы мемлекетімізде тұратын басқа да өзге ұлттардың тағдырларын түзеумен бірге
сөйтіп осындай осындайды біз қолдан ұйымдастырып жатырмыз.